Сәлеметсіздер ме, құрметті әртістер! Талғар жоғары медициналық колледжінің фармакология, фармакотерапия пәнінің оқытушысы, педагог-модератор Жаскен Дана Қуанышқызы. Сіздермен педагогикалық озық іс тәжірибенді бөлісу мақсатында рандомды шеңбер платформасын қалай қолдану керектігін көрсеткім келеді. Ол үшін Google немесе Яндекс іздеу жүйесін ашып, ол жерге ағылшын тілінде Well of Nimes деп жазамыз. Well of Nimes рандом шеңберін ашамыз. Және ең бірінші, мына жерде тілді ауыстырып алсаңыздар болады. Өзімізге түсінікті тіл болуы үшін. Содан кейін менде бұл дайын рандом шеңбері. Яғни мен бұл жерге дәрі препараттарының суретін қойып, студенттерге тапсырма беру мақсатында дайындап қойғанмын. Бұны сіздер рандомды айналдыру арқылы қажетті дәрілік препаратты таңдап, осы препарат жайлы, яғни дәрі туралы сипаттама беруін сұрасаңыз болады. Яғни бұл менің пәніме қатысты. Ал сіз өз пәніңізге қатысты суреттерді қою арқылы дәл осылай сабақ сұрау барысында қолдансаңыз болады. Бұдан басқа суреттердің орнына студенттердің аты жөндерін жазып, мысалға, бір студент, екі студент, үш студент, қанша студент жазыңыз келеді, яғни сабақ барысындағы сіздегі студенттердің бірнешеуін жазып, кімнен сабақ сұрағыңыз келетін студентті осы рандом арқылы таңдасаңыз болады. Және суретті қалай қоямыз? Мына жерде «Добавить изображение» деген жазуды басамыз. Бұл жерде жалпы суретті қою, ортадағы суретті қою, немесе әрбір бөлікке суретті қою. Мысалға менде ортадағы сурет қойылып тұр, оны басқа суретке ауыстыра аламын. Немесе әр бөлімге суретті қою, яғни өзіңізге қажетті суретіңізді таңдап алып, осы жақтан суретті қоя берсеңіздер болады. Және бұл платформаның ерекшелігі, настройкасына кіретін болсаңыздар, уақытын өзгертуге болады, яғни қанша уақытта шеңбер айналымы, рандом айналымға түседі, және қанша атауға дейін, немесе суретке дейін қойға болатындығын, яғни 1000 атауға дейін сіздер соза аласыздар. Және бұл жерге бір ерекшелігі музыка қоя аласыздар. Яғни сіз рандом айналу барысында музыканы әртүрлі өзгертіп, сол арқылы музыкаңызды реттей аласыз. Және осы настройка бөлімінде айналымнан кейін, яғни шеңбер рандом айналып біткеннен кейінгі сіздің рандомыңыздың нәтижесінде шығатын дыбыстарды да осы жерден таңдай аласыздар. Және бұл жерде тақырыпты өзгертуге мүмкіншілік бар. Әркім өзіне қажетті тақырыбын немесе сабағын осы жерге жаза алады. Және осы рандом шеңберлі платформаны сабақтың кіріспе бөлімінде, өткен тақырыпты сұрау бөлімінде, сабақты бекіту бөлімінде, немесе кері байланыс бөлімдерінде қолдануға болады. Енді осы әдісті өз сабағымда қолданған тәжірибеммен сіздермен бөлісейін. Тақырыбымызды тағы да пысықтап алу мақсатында тағы да бір бекіту әдісі, яғни рандом шеңбер арқылы ойын ойнап жіберейік. Препараты түсті, енді осы препарат жайлы сипаттама, яғни препаратқа түсініктемені кім береді? Қане, Шакизат айтып жібере ғой. Метилурацил, бұл жерде метилурацил препараты қолымыздағы жағылма түрінде қосымша таблетка және суппозиторына түрінде шығарылады. Метилурацил лейкоциттердің өнімін күшейтіп, яғни жараларды жазуға көмектеседі. Жақсы. Енді шеңберіміздің келесі айналымда дәріге көшейік.